20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Термометрдағы минус 16 да 25 градус суыққа тең. Аяқта кухмара итеге, үсті бек жылыту. Қазан халқы суықлардан ішік сақлана. Айгел Бәдірдин репортажында. Жамаға транспорт үшін тудаулар қиметленірге мүмкін. Есе артырсалар әзірек болса да, хотя бы нормальный автобусар болса еді. Жетекшілердің де форазлар өсі қам қолық мұның тұрында нәрсе ойлы. Бұқақта Нияз Рахман. Қазан өзегінде қар таулары. Міне ол әшекіде өзігіз көресіз тұзы да бараның, шапшысы да бар. Бұшырақ қарны кім ташыған, әмаларыны нинди жаза кіті. Гүзел әлем ва білішті. Қунаққаны қамфатырлар кіреші. Даруларға да керек, ұнықларға да бұлышыға керек, шоңа қыра бұл квартир бізге бұлышшы бұлышыға енді. Футбол чемпионатына келушілеріні жәлі бітуді кім жеңіп шығар? Шупан Қасымұлы сұржатында. Термометрдағы минус 16 да 25 градус суыққа тең. Соңғы отнада ұшығыш жәрдем қызметіне 36 үшіген кіші мұрежиғат ете, үшісі түрлі дәрежедегі жарақатлар білен хостаханаға салына. Түбен Камада 70 яшлік бабайны 10 сағат іздегеннен соң қор үйімлері орасында тобалар. Туңып үліден аны волонтерларғына құтқарып қала. Татарстан халқы суықларда нешік соқлана, хәм аяныш халді қалмас үшін ненде ғади қағидаларын өтерге керек. Бұл хақта толырақ Айгүл Бәдірдинова. Туғанлары журналистар білен сөйлешуден баш тартты. Бұл аңлашыла да иртен шығып кетіп юғалған 70 яшлік иратына кешкі 8-де ғына волонтерлар ердемі білен шәхәр паркындағы қор үйімлері орасында табалар. Мұндай суықта аның исен қалуы өзі бір мұғжиза. Соңғы тапқыр мәшетте көрдік деген мәғлімет келі берешті. Біз шында оқ яқындағы паркқа ұлтыттық. Туңып барған иратны машиналар тоқталыш янында таптық. Ол өз аңында бұла сөйлеші әдалы, әмі қор үйменен еші келіп үлігуін оңлат алмай. Қазандағына сынғы отнада ұшығыш ердем қызметіне 36 кіші туңып мүрәжағат еті. Шыларының ішісігіне қатын қыз. Возрасте от 30. Еңеш мұражағат етушілер 30-дан алып 65 шешке қадар иратлар. Көбісінші орамда есірік қалда табылалар. 6 кіші ішіген жарақатлар ала, үшісін хастаханаға ятқырға тұр келен. Орамға шыққанда білгішлер хауа температурасын ағынату үлі хауа дымлылығына, хәм желінің тезілігіне де иқтибар етерге кеңеш ете. Шынке міне телефондағы қошымта минус 16 градусын көрсетсе де, шынлықта кіші аны минус 24 кубік тұя. Температура хам желіне есепке алушы Бодман индексі бойынша бізді қазір қауа шартлары шынан да қырыс деп санала. Желінің тезлігі секундына 9 метрға қадар жете. Оның хар бір метрі реал суыққа тағын 2 градус салқын үсті. Мұнды күнлерді киімлерді жылырақ. Аяқта кухмара итігі, істі бек жылыту, шапқы, мойынса, белей. Автомобиль ертушілерді бір-бірсіне қорат айықты барлырақ. Заглох, допустим, колесо пробито. Что в таких случаях делаете? Стараюсь помочь, остановиться, помочь. Қойнар шай, блин, шоколад, блин. Шылай жылмасыз? Да, ешу. Қойнар ризық блин қотлаулы тұрмыш шортларында қолғанларыны дошаталар. Ерден мәште шәхәр жетекшілігі білен бірлікте хайри акциялар ұйыштыра. Хәр дүшәмбі күнді Қозаның өзәк базары янындағы скверда мінә шушындай автобус тұра. Қойнар пылау, үшпішмақ, хәм шай білен. Что вот больше всего вас согревает? Хорошие отношения. Греет. А почему нет? Есть люди, кто без определенного места жительства. Тұр орыннары болмағанлар көп балалы ғайлалардан туқландырушысын юғалтушылар келе. Рахмет айтелер. Ең мұхимыз спиртлы ішімліклер қолланмасқа дейді табиблар. Қуаты ішіген шоқта да. Айырмашық жарақатлары болмаса, туңған кішіні жылы бөлмеге алып кіріп, қойнар шай беруде жете. Айгүл Бәдірдинова, Андерсен Тальцев, Яңағасыр каналы. Оққар түгінің қоранғы еқлары Қозан өзегінде қор шығаруының тағын бір законсыз орынын ашықлағанлары падлы ұжынай ұрамында ұл 600 квадрат метр майданды белем. Егірмеліп КамАЗ қор ташығанлар енді қазір экологлар химик анализ ясау үшін ана текшіруге далған. Қозан су ер бойына оқ, кімнер қор түккен соң ғайыплілеріне ненде жаза көті әхәм не үшін қорны үріту пунктларына ілтмелер. Қор бизнесі әхәм түнге мажаралар қақында. Гүзел Әлімова. Қазан өзегінде қар таулары бұл башқаларының Вахитов райондағы Патлужна ұрамы тересі. Пішырақ қарны Қазан су яр бұйына оқташығанлар. Елғаға қадар 30 метрлап ара қалған. Демек күннер жылтып, қар үрі башлағыш барсыда елғаға ғып түшешек. Бұл енді шеста қар түгіл өзіңіз көресіз.
Рамиль Мухаммедшин бу тирэдэ еш болса да, корны кемнер койшан ташыганны курми калдым дей. Бу кор юқ иде, тиги атнада биринчи тапкыр барлыкка килген хел. Бу факт турында экологларга хабар иткендер, алар урынга барып анализ ала, реагентлар бармы юқмы икенлигин текширелер. Бу урынга 150 кубический метрдан артыграк грузовой машина кор түгүлген. Бу инде 20 машинадан артык деген сөз. Анарасына инде лабораторий анализдер бизнен 7-10 күндө азыр була. Элеге гайиплүүлөр белгисиз, административ иш ачканнар. Опыт көрсөтүү боюнча ким бу урунга инде кар ташлаган, ул тагын анда келешек биздин инспекторлор анда күн сайын, күн дәвринде, түн дәвринде инде бу урун контролде и барыбир гайиплүү кишилерди табышакбыз. Кара бирден КАМАЗ туруп, иш КАМАЗ бар. Мене ол тенге мажералар, экологлар кор тиеген КАМАЗ артынан күзете кыйрыкка отуруу нәтижесин берген, башкаланын Крутовская урамында тагын бир законсуз урун ашыклаганнар. Руль артындагылар инспекторлор менен аралашмай машина номерларын жазып, ЮХИДИ-га юллаганнар, хужаларын ашыклоо үчүн. Казанда хәзер 6 кор эритүү пункты бар. Анда тәүлигине 12 000 тонна кор кабыл ите алалар. Башкарма комитетте шәһәр урамнарынан кор тулысынча шунда ташыла деп билдирдиләр. Кор эрету пунктлары хәзер штат режимында эшләй. Уйышмалар водоканал унитар предприятиесе белән килешү төзергә тиеш. Коммерция структуралары өчен тарифны алар билгели. Экологлар Казан һәм Яшел үзәндәгенә дә быел 25 шундый законсыз урын ачыклаган. Хәзер юридик затларга 250 мең сумга кадәр штраф яный, ә физик затка 2 мең генә. Корны эрету пунктларына илтсәң дә акча түлисе. Шуңа йөк машиналары әле кача-пыса корны якын тирәгә түгә. Ә менә гаеплеләрне таба алмасалар, бу территорияларны шәһәр җыештырырга тиеш булачак. Гүзәл Әлим ва Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Жемаға транспортында юру хоқы артырға мүмкені. Бұ тұрда бүгін Қозанның транспорт комитеті жетекшісі ойдары Абдулхақов хабар етті. Башқалада 2 ел бейі артмада юл хоқын қорар уақыт жетті дейіл. Енесі мұны сұрап, пассажир тошушы ПТП жетекшілері мәрежіғат етті. Не үшін Қозанда бейіні көтері тұрында елдан ел ешірақ сөз қозғата башладылар шетіріклі темі хоқында Нияз Рахман. Бүгін ішілікті дүшенбе кеңесінен соң жамағат транспортында жүрушілердің сұрап айтқан хабарына Ойдар Абдулхақов жеткірді. Мы уже 2 года не повышали тариф. Біз енді 2 жыл дауамында транспорт тарифларын арттырмадық. Бұл тема пассажир жүрушілер үшін һәр уақыт актуаль. Олар енді бұл мәселе бойынша узған ел һәм быйылда мұрежағат еттілер. Бұл бары тек Татарстанның дәулет тарифлар комитеті қарамағында қабыл ителе тұрған қарар. Олар өздерінің мәнфәғәтлерінен шығып, аларын яқласа, бәйе артырға мүмкін. Менімше, бәйелер көтерілу мәселесі енді үлгірді. Бұл яңалық автобус, троллейбус һәм трамвай йөртүчілеріне шок қатырды. 2016 жылда 25 сумға жеткіруінде ауыр қабыл етілген еді, чөнки кісіге нық суқты. Бүгінгі күнде жәмәғәт транспорты үшін төлеулерді екі түрлі жол білән башқарып бола. Біріншісі ісі сен 25 сум тірі ақшаңды шығарып саласың. Екіншісі мына шундай махсус транспорт картасының ярдәмінде ол небәрі 25 сумға түшә, ләкин мұнысы да бүгінгі күнде шақты қиммәт дей қалып. Ну 27-28 болса да. Лия Уафин автобустарда еш жүрей, олар уақытында келеді. Тек мына қызмет көрсету команда қанағатлен ерлік төгілді. Есе арттырсалар әзірек болса да, хотя бы нормальный автобустар болса еді. Жекелі кондиционер болса еді, андайдек, ол екінші мәселе. Кышқыны салқын ба? Кышқыны бек салқын. Бүгін жәмәғат транспортында еш жүрушілер 25 сумны алтын орталық деп санайды. Тағын 2-3 сум істелсе, бұл ақша яншығын шақты юқарташақ. Үш кішіден тұрған ғойляны алайық. Олардың хәммәсі ішке һәм оқырға екішер транспорт белән йөреді. Бір кіші үшін яқынша 50 сум. Ғойля үшін бұл енді 300 сум деген сөз. Әйел хақы артса, тағын да зор сумы келіп шығашақ. Бик қибат. Міне менің 2 студент балам, емі 4 автобус білен ерелер күніне. Икісі де. 8 жол, 8 тапқыр ойлап қарағыз. Әлі ошарға да керек. Қымбат ма 25 сум неше? Қымбат, қымбат. Ай 28-29 болса? Ой, сақтымтан. Транспорт компаниялары мұны үш шығымлары білен бәлі автобус үртішілер де бұ көтерілігіне көтмей, чүнкі бәйе ортса оларға планыны көтері шеклер. Ну, оптимал білмеймін де мен, ну, для меня и нормальный енді. Шулық Башқарма комитетті есі 2016 жылда ол бұ болмаса бәйе ортмайы шекті бұғағда бергенлер еді. Если больше увеличение стоимости топлива. Әгер де яғулық түрлі майлы материалары һәм запасчастар қиметләнмәсә, алдағы ел ярым, 2 ел ішіндә тариф бәяләре артмасқа тиеш. Инде бүгін Идел буе федераль округында Қазан жәмәғәт транспорты үшін төләү бойынша қиммәт шәһәр санала. Біздің алда Түбән Новгород қана, оларда 28 сум. Оларны қуып жетәрбізме? Тарифлар бойынша дәүләт комитетында жауап қысқа.
болса. Дәулет комитеты заказчиклардан һәм пассажир ташучылардан булган тарифларны карау турында әлегә мәгълүмәт алмады. Шул ук вакытта күрше Кировта 22, Яшкарлада 18, Ульяновскида нибары 17 сум булып та уңышлы эшлиләр. Ни өчен безнекеләр шулай булдыра алмый? Сорау казанлылар өчен әлегә ачык кала. Нияз Рахман, Игорь Романов, Яңа Сыр каналы. Казанда кеше һәм урта бизнес оешмалары өчен каралган ташламалы кредитлар популяр түгел. Нигә? Бу сорауны бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә дә күтәрделәр. Узган ел нибары 39 эшмәкәр арзан кредит ала алган. Сүздә әйтелеп тә, кәгазьдә генә калган файда турында Руслан Хуснутдинов. Казан арендаға бина бирә һәм 2 ел ичендә эшмәкәрдән 1 тиен дә акча алмый калган эш елда ташламалы шартлар каралган. Арендада каникуллар яңа проекты 2016 елда башланды. 2 елда бу мөмкинлектән бары тик 63 эш куар файдаланган. Ташламалы кредит буенча саннар тагын да кичкенә. Ул 39 эшмәкәрне генә кызыксындыра. Шәһәр үзәгендәге киез эшләнмәләр эшләүче бу оешмада эшнең кызган вакыты биредә 130 кеше хезмәт куя. Әзер материалны улануды Шиләбе, Магнитогорск, Уфа шәһәрләренә озаталар. Узган елгына да биредә 155 мең пар итек эшләнгән. Узган ел предприятие ташламалы ставка буенча 10 миллион сум кредит ала. Мне показалось долго. Кредит алу өчен бер кочак документлар җыярга туры килде. 2.5 көттек сезонлы оешма өчен бу отышлы түгел. Башта процент кечкенә булгач, түләнәчәк акча аз гына дип уйладык. Ә тулайым санаганнан соң аның файдасыз икәне аңлашылды. Чөнки беренче айда гына да 300 мең сумны кирәк банкка кайтарырга кирәк иде. Без бит үзебез табышны еллар дәвамында гына алабыз. Предприниматель подает документы в банк. Эшмәкәрләр банкка гариза җибәрә, алар тикшергән вакытта ул параллель рәвештә башкарма комитетта да карала. Бездә ул бер атнадан узагырак ятмый. Гариза банкта исә бер ай карала, өстәмә документлар җыярга кушалар шул ике арада күпләр кире уйлый. Хәзер бу шартларны җиңеләйтергә уйлыйлар, кайбер эшкуарлар мондый кредит турында бөтенләй белми. 99-ти, который заявку предварительную одобренно получили. 99 эшмәкәрнең алдан хупланган гаризаларының бары тик 39-ы гына финиш чызыгына җитте. Без әлегә бу программа белән канәгать дип әйтмәс идем. Бу атнада банк вәкилләре белән җыелып сөйләшәчәкләр. Хәзер башкалада 79 мең кеше һәм урта бизнес предприятиесе эшли. Шәһәр казнасына алар 3 миллиард сум салым түли. Бу бар керемнең 3тән бере. Руслан Хуснутдинов, Илшат Мөхәммәтов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Мында бір вақыт іш тұқтала, оқша біті онлары түзуші компанияда олмаштырыла. Бүгін Қозанның Салават Күпірі микрорайнында әне шундай проблемалар оша узған юрт қолланылышқа тапшырылды. Береде 102 кіші ешейшек. Бұл социал ипотека программысында қотнашушылар хәм грант алушы табиплар. Бір соқалы түзірішті іш түгілленді инде, қолғанларына шират қойшан жетерсін. Тулыра Гүлна Сайфетдинова. Домир инде үзенә бүлмә сайлап куйган. Беренче сыйныфта гына укыса да квадратметрларны саный белә. Моңарчы дәвәниләре белән кысанда яшәсәләр, хәзер 4 кешегә 80 квадратметр. Кухнябыз безнең бик зур, 15 квадратный метрлы, айрым краннар, су шәтрән кран һәм кер җыатран. Кирәкле җиһазлар алуга күченергә исәпләре. 14-нче елда баскан инде. Түзелеш номеры 12-дә 2-нче булган йорт Салават күперендәге проблемалы объектларның берсе. Эшне әле 2015 ел ахырына ук төгәлләргә тиешләр иде. Графикка сыешмагач подрядчыны да алыштырдылар. Бүгеннән 102 фатирда бюджет хезмәткәрләре, шулай ук башка төбәктән күченеп килгән табиблар яшәячәк. Алар торакны грант буенча ала. Күпчелек ашыкчылар кулларда инде. Салават күперенең беренче чираты 22 йорттан тора, яңа тапшырылганы 16-нчысы. Калган 6-сыннан фатир ашыкчыларын кайчан бирерләр? Быел, әмма төгәл датасын атамыйлар. Әлеге йортларны кулланышка тапшыру вакыты соңгы 2 елда инде даими кишектерлә килде. Аларның әзерлеге төрле дәрәҗәдә 3 йортта эш тәмамлану алдында. 12-м квартале 2 дома. 12-нче кварталда 2 йорт һәм 10-нче кварталда 1 йортта тикшерүләрдән соң кимчелекләрне бетерәләр. Ә 11-нче кварталдагы 3 йортта төзелеш монтаж эшләре бара. Салават күпернең 2-нче чиратында хәл уңайрак, андагы 10 йортта төзелеш бара, аларны да быел кулланышка тапшырырга исәплиләр. Гөлна Сәйфетдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Районнарның хаталарын прокурорлар түгел, юристлар төзәтергә тиеш. Не все и не все мы мониторим. Юстиция министрлыгы коллегиясыннан Фәйрүзә Мәҗитова. Россия президентына бүләк ителгән Владимир Путин туграсы. Бер ай чамасы вакыт алды. Разработкалары белән, эшләүләре белән бергә. Аны ясаган каллиграф Хаттат Рамил Насыболов ни өчен мөселман дәүләте җитәкчеләренә хас үзенчәлекләрне кулланган? Айза Шаймарданов өләште.
Бүгін президент Рустам Миниханов болашақ лидерлер білен шырашта, олар ашылы есімдегі конкурс финалистлары бұйыл лидеры Россия бәйгісінде ил көлемінде 200 мін кіші қотнашқан тотарастанлар 4000 ярым финалға 5 ин күштісі шығы. 5 вәкіл орасында юрист, вуз қызметкері, компанияның түбек бүлігі директоры, тренинг менеджер, гипермаркет директоры бар. Олар 8 февральда Сочиға барашы. Рустам Миниханов финалистларының тотарастанда қолуына шанышында білдіре. Ешқана муниципаль бірімліклерді қабыл етілген норматив актлар федераль законларға қоршы келе, мұның есе ришвәтшілікке юл ашуы ихтимал. Бұл мәселені жерлі прокуратуралар ашықлай. Мұннан соң документларына юстиция министрлігі әнәк өзіннен өткерге тиіш бұлашақ. Ешманың юмға қутырышында Дәулет Совет рейсі Фарид Мұхаммәшін шундай бұрыш қойды. Если бы это не прокуратура выявляла, а после принятия, получив этот нормативный документ, зарегистрированный в реестре, проанализировало бы Министерство юстиции Республики Татарстан и превентивно приняло бы меры к тому, чтобы этот нормативный документ не дошел до прокуратуры или даже до Ильгиза Идрисовича, до суда. Мұндай қоталар коррупцияға юл ашады. Фарид Мұхаммәшин бюджет ақшасын мақсатшан пайдалануға тәқдим жасады. Жинайчы турындағы мәғлімет үшін 1 миллион сум түбен Кама мэрі өз сөзінде тұрды. Гүлшат Катинкованы вәқшілерше өтіруші Даниил Катинковның ізіне түшерге бұлышушыларға бұ ақшаны берді. 1 миллион сумны Техноколор предприятиесі коллективына топшырдылар. Өтіруші әлігі ұйышмада ішілеген қызметтешілері оның өз-өзін сәйір тұтуына иқтибар етіп, полицияға шолтырата. Қолға алынғаннан соң Даниил Катинов өз ғайыбын тоныды. Техноколор ішілері ісе 1 миллион сумны алудан бош тартып ақшаны Гүлшат Катинкованың елғыз қалған иріне берділер. Босма матбуғатқа интернетті ішенлікні күшейтіруге бүгін Татмедия Республика агентлығында 2017 жылға нәтиже асадылар. Газета журналларының тиражы кемей, оқушы социал шілттерден мәғілмет алуға елеша башлы. Телевидение білен радиоға да шушы шортларда ярақлашырға керек. Чүнкі бұйылдан аналық телевидение шләуін тұқтата, олда цифры. Медиа қырдаға яңалықтар тұрында Лейсан Сабирова. Әліғының бешелілік кіне телевидение, газетті журналлар, радио ұзара күндәшілігі тәп бүгін аларының барысына да бір мұнаш үшінде кішкіне жайланма күндәшілік көрсетті. Күплер мобил интернеттан файдалана, хәм социал шілттерден мәглімат ола Данил Сафаров көзетті үнші, шілттер есе кіннің мәглімати қодағын өзі білгілі. Традицион матбуға шаралары нәрсе білен ұта ала қазір, социал шеттерлеріні. Шауқын білен ұта алмайсан білен ұта алмайшы. Лайби, әмі ұта ала жеттілігі ұшану кейсі күшілерек болу білен. 2018 жылының бірінші ярты иллығына дәулет басмалары ғына түгіл, шәхси газеталарда өзі көшесін 5% қай қолтқан. Сыңғы 5 жылда тираж іштен бір кәтіші. Шылық вақытта оларының интернет қоралары саны артқан. Интернет контентіні өстіру мәселесі телевидение білен радиоға қоғыла. Интернет шілттерімді әшке көбірек иқтибар берге керек. Мұның қоқында Татарстан президенті да көп топқыр білдірді. Узған ел Дәулет Советіна юлламасы вақытында да айтты. Шулайда интернет каналларының барысы да дұрыс мәлімет жеткере деген сөз түгіл. Все мы сегодня являемся свидетелями формирования новой медиакультуры. Сұңғы орады аноним криптоканал қан мессенджерлар өсешін көзеттәбіз қан мәғлімет текшірілген мәдеген сұра отуа, айыруша нәфірет язушыларға қората. Құқық сақлау орғынларының қазір оларының авторын ашықлау мүмкіннігі де бар. Алайда өкімілер түгіл әйтек китап базары тұттырқылана, матбуғат вақлап сатуға шуа. Шәхрик Қазан, Ленинагорский Вести, Заря, Сабат аңнары, Челнинский Известия тиражына орттырған. Ойрым бір мақсат – милли басмаларына сақлау. Келен аналитика хам шанышы материалға иқтияш қар вақыт бар. Өз еліндегі Татарстан президенті іште контент сифаты ана аудиторияға жеткіруде оперативлі хам халық білен үлімтеде болуның әхәмиетін асызықлады. 2018 жылда аналық телевидение шләуін тұқтата. Әліге 98% аудитория цифрлы телевидение қорай. 2008 жылға қадар шләңген телевизорлар үшін мақсус пристав қоласы. Узған елдан ТНВ планетада Татарша хоккей, әйінде 1 февральдан 1 республика балалар каналы шли башлайшақ. 2017 жылда Россиялілер телевизор алдында көбірек уақыт оздырған, әмі 2018 жылда аналық телевидениенің бүтін мәселесі қотлауландыра, қар субъект хүкуметі білен келешу түзілген, қам әлігі шырақты нәрсе әштерге керекілігін білдірге керек. Әште юғару ұңышқа ерішкен матбуғат қызматкарлары дәулет бүләкләрі алды. Яңағасыр каналы генерал директор орын басары Ишатсы Фигулинға федерал агентлікнің мақтау грамотасын топшырдылар, ә музыкаль қам әдәби топшырулар редакциясы мұхарирі Зілфия Асадулинаға Татарстанның отқазанған Матбуғат қызматкары есімі берілді. Лейсан Сабирова, Ринат Сафин, Яңағасыр каналы.
Президент бұларға тіреуші кандидатларына йоқлап имза жүйі үшін бір тәулік вақыт қолды. 31-ші ғинварда юғары постқа дағуа қылушылар документларыны өзек сөйлі комиссиясына топшыры бітірге тиеші. Бұл сұңғы көні кімнер төлеплеріні өтерге үлгірген хәм кандидатларынан Татарстандағы штабларындағы үшлер қоқында Гүзәл Әлімова. 28 тартмада 315 мін имза бүгін Владимир Путиннің сайлау штабы вәкелері ең бірінші болып Узек сайлау комиссиясына кандидат үшін жиылған имзаларыны кетірді. Оларыны 10 күн ішінде текшіруге тиішлер. Избирательный штаб Владимира Путина в Республике Татарстан работает в штатном режиме. Владимир Путиннің Татарстандағы сайлау штабы ғадәти режимде ішілі имзалар жиып өткізгеш, олар Мәскеуге текшіруге жіберілді. Текшіруден соң Узек сайлау комиссиясы кандидатны тіркеу бойынша қарар шығарашақ. Кандидатның Қазандағы штабында халықны қабыл етелер, хәм волонтерларны сайлап алу конкурсына әзірленелер. Аңа 2 февральда старт беріләшек. Кандидат Владимир Жириновскийның Қазандағы штабында хабар етулерінше, хәзір сайлауда күзетуші болып отырған тілеушілер белән іш бара. 300 кіші сайланған, хәзір оларны оқыталар. Башқа районнан болушыларны онлайн режимда үйретелер. Президентлыққа дәуа қылушы Павел Грудининің Татарстандағы сайлау штабында Динара Халимдарова айтуынша федераль агитация материалларының шираттағы партиясын қабыл еткенлер. Бұл наклейка һәм листовкалар. Әшәршәмбе күні партия активі Уфада Павел Грудинин белән ұшырашырға жиына. Гүзәл Әлімова, Гүлнәс Сәйфетдинова, Яңа ғасыр каналы. Владимир Путинға бөлек етілген туғыраны ясау бір ой уақытына алған ең башта оның 200-ден артық варианты бола. Бүгін Россия президенті туғырасын ішіліген Рамиль Насыбулов біздің программаға шындай нішкеліклері қоқында сөйледі. Ел башы есімін ғарап қарифлеріне әйлендіру не қадар жауаплысын? Айзар Шаймардан ұшыл қоқта. Владимир Владимирович Путин мұнда оста қырында да 6 тапқыр Владимир Владимирович Путин деп қаватланы. Бұл өлішінде курси деген орынында хан султанларының, шахларының есімлері языла. Владимир Путин туғырасын Рамиль Насыбулов классик ғұсманлы каллиграфиясына туры кетіріп ясаған. Мұнды туғыраларыны бары мүсілман империясы жетекшілерін әгіне ясай тұрған бұлалар. Хәм Россия жетекшісіне міне шундай хүрмет. Әлігі туғыраны Владимир Путиннің мүфтилер білен шырашуында Рүстем Минниханов бөлек еткен еді. Аның президенттің көңіліне хұш келгені әлігі фотоларда ашық көріне. Барсы да қолдан шіліне, қалемлер білен шіліне. Анысын компьютерға кіртілі? Компьютерға кірті, ол техника шығы жа. Соңынан туғыраны шигіп шығалар. Әғумен, ең ауыры аны ойлап шығаруды Рамиль Насыбулов. Үш Россияның бірінші кішісіне бағышлануындағына түгілі. Тулайым, классик туғыраның ішлеу ұзақ уақытын ала. Бір ай шамасы уақыт алды. Разработкалары білен, шляулары білен бірге. Нәрсесі ең қатлауғысы? Ең қатлауғысы туғырада аны тізу шәкілі. Ол өзіне көрі бір ұрыш айтқанда ғалавалам ясау үшін, язу қағидасын бұзмайша, қарифлерін бір-бірсіне кіртірге керек. Ғадетті кірмей. 200-ге қатлы вариант шыға. Рамиль Насыбулов туғыраларын енді 30 ел ясайым. Бүгін ол Россия Ислам институтында каллиграфия өзегін жетекілік шәкіртлерге білім берем. А Владимир Путинға туғыра ясау идеясы Россия Ислам институты ректора Рафиқ Мұхаммадшиннықы. Татарстан президентіна, әмін шыма көрәді енді ол Ментевер Шариповичқа да біз ішілеген едік. Әмін Россия президентіна туғыра язу өзінен өзі келіп шыққан бір идея болды. Каллиграф исламша дұрыс етіп айтқанда хатта Рамиль Насыбуловтың бүгін дәулет жетекшілеріне бағышланған 40-тан артық енді туғырасы ясалған. Бұл Сауд Арабстаны патшасы кебек ғарап иллерінен алып, Орта Азия жетекшілеріне қадар. Татарстан мен Россия турында енді айтасы да жоқ. Мысалы, міне мұнысы бүгінгі хүкімет рейсі, Россия хүкімет рейсі Дмитрий Медведевтің қалеге туғыра аңа шақсан бөлек етілді. Мұнысы есе президент Рүстем Минниханов-ныққа. Әлігі дәулет жетекшілеріне бағышланған туғыралар шул хәтлі көп ке, хәтталардан мақсус көргәзмә дә ясарға мүмкін болар еді. Айзар Шаймарданов, Илшат Мұхаммәтов, Яңа ғасыр каналы. Республика бізде болған ең қызықлы спорт яңалықтары білән студияда Елдар Сафиуллин. Елдар, хайырлы кеш, рахмет сізге. Хайырлы кеш, Анис, рахмет. Біздің шаңғызушылары волейбол һәм суполы спортында қызықлығына мәліметтер болашақ. Бізден айырылмағасыз, қысқа рекламадан соң дәвам етерміз. Ришат Тахватуллин. Яңа концерт программасы. 5 февраль Чистай, 8 Петрач, 9 Болық Бестесі, 10 Умбре Тіреші, 13 Шығырдан, 14 Урмай, 17 Урысу, 18 Қондра, 20 Магнитогорск, 22 23 Ушалы, 24 Аскарова, 28 февраль 1 март Октябрьский, 2 3 март Туймаза. Олтоплюс. Блефаропластика 13 000 рублей. Одно века. Клиника Гузляр.
Белка Борнер сені сотырға жина. Бортик Хайзер шешкі тун 40 мін сумнан, мутон тун 9 мін сумнан баштап. Сізнің туныңыз болашақ. Белка, Татарстан жиде. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Nissan CanAuto задарит каждого выгодами в январе. Преимущество на покупку нового Nissan до 400 тысяч рублей. 100 литров бензина и регистрация в ГИБДД в подарок. Звоните 230 30 30. Nissan CanAuto. 13 июля 1963 года на заводе органической химии получена первая партия фенола и ацетона. За умелое руководство заводом присвоить звание Героя социалистического труда Владимиру Петровичу Лушникову. Казань-Оргсинтез. 60 лет лидерства. Санаторий «Крутушка» предлагает активный и полезный отдых для всей семьи. Комплексное лечение со скидкой до 30%. 202-30-33. Узган ял кенде Соба районы шаңғы спорты үзәгіне әуірілді. Түрлі дистанцияда ұсталықларын көрсетірге һәм ғыммен шаңғыда шуының ләззетін тұярға 500-ден артық қатнашы жиылған еді. Собада Тимирмен сериясындағы рәсми ярыш сезоны башланды. Қышқы спорт чарасын әлігі түрген мүкіббен балалар башлап жіберді. Міне ол болашақ чемпионларыбыз. Финишқа келіп жетуші һәр кім истәлікле медальләрге ие болды. Ең масты күлем старт 5 километр дистанцияда әр қатынушы үшін бұл зор спорт байрамы. Таңғы мен түркісіз әймес еттем. Райын ғашан айыры біз. Соба райыны приз ғырындар ала. Мұнда ярыш, мұнда өте бізге зор ғырырлығынды. Татарстан Яңа ғасыр телерадио компаниясы генерал директоры орын басары Данил Ғиниятов шаңғы ярышлардың бірсіннен де шетте қалмай. Мұнда ол 15 шақырымда шығыш жасай. Әлігі түр білен мектеп илларынан шығырләне. Сабыдағы шаңғы илларына аның бірінші тапқыр шығуы. Мен мұнда 15 километрға шығам. Узған ел Қозан марафында 50 километрға болды. Бұл мен атағын март айында 50 километрге тұрап Қозанда. Трассаны қарап танышып шығалдыңыз ба? Жоқ әлі мен шығып кіргейін де, чүнки трассаны білуден көп нәрсе тұра. Сабадағы ярышта дәрежелі қонақларының бірсі Олимпия ойындары призері Иван Алыпов. Приехали сюда, богатые сабы. Біз бойлар сабасына келдік. Ярышны ұйыштырушылар білен тәжірибе ортақлашу үшін. Бұл бик қызықлы, файдалы спорт түрі. Тимирмен сериясындағы шираттағы ұзышылар 18 февральде Шалыда ұзашақ. Қозлан һәм Қазақстан командалары бассейнда көз сынашты. Қунақлар жетті қошылық көрсете алмай. Бірінші ойында Синск клубы Астана спортшыларын 24, екінші ұшырашуда 14-ке 3 көрсеткішлер білен тормар етті. Қозлан баттырболшылары шираттағы ойынларына қунақта жетті кіндәшілердің бірсі Санкт-Петербург коллективіна қошу өткерешек. Біздің волейболшылар да бұл күндерді жеңу яулады. Динамо Қозан қызлар волейбол командасы рәттен 22-ші жеңулерін байрам етті. Россия чемпионатында біздің спортшылар білен көз сынашуға Заречи Одинцова волейболшылары келген. Мәскеу өлкәсі коллективі үшін бұл сезон айрым әһәмиетке ие. Клуб ұйышуға 30 жыл. Команда турнирда 4-ші орында бара, ә Динамолар 1-ші басқышта. Бұл жолда оңыш паркет хужалары яғында қалды. Әлігі мен шундай жаңалықлар еді. Спорт білен шұғылданыңыз һәм есен-емін болыңыз. Исәнмесіз, құрметті телевизор қараушылар, эфирда хауа тұрушы шығарылышы. Республикамызда хауа шартлары біраз өзгере, толыра қысқағына мәғлиметтен соң. Хауа тұрушы шығарылышының иғанешесі жиылмалы жиһаз ясаушы Данил Мастер компаниясы. Бары тек январ ойында ош білмесі һәм шкаф купыға заказ берсегіз, Данил Мастер 20% тошлама бөлек ете. Данил Мастер Қазан шәһәрі Востани урамы 23-ші йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы бойынша күні күн шығышта бүгілмә баулы ознақайда болытлы хауа яғым түшің ықтималы аз 11 градусқа қадар салқын. Республикамызда температура біраз көтерілі, қойбір районарда қар яуашақ, түні күн шығышта да яғым түшіңдер күтілі. Татарстанның түні яғы әгірже Менделе Менделеевскеде олмашпыншан болытлы хауа күні яқтан күшке жел. Шаршамбы күні біраз жылыта, түнгі һәм күндізгі температура тегізлеше шулай оқ еуын түшімдерді болашақ. Әтін екін батыш орша көкмара болташта күндізгі сағатларда қор еуы күтілі, 11 градусқа қадар салқын. Күн екін батыш бұлғар, бұа шүпірелді хауа шартлары біраз өзгері. Температура көтерілі, орыны білен қор еуы шақ. Татарстанның үзек районлары Шистай, Нұрлы, Тоқсыбайда біраз қор еуы шақ. Температура 11 градусқа қадар. Яхшы хава тұрышы, яхшы кейф алып келедилер. Шуңа көрі хава шартлары нәк мені біз тілегені бұлсын еді.
Бош қалабыз Қозанда біраз қор яуашақ. 11 градусқа қадар салқын. Күні оқтан күшлі жел. Атмосфера басымы түрікіміш бағанасының 758 миллиметрін тәшкелейді. Хауаның шағыштырма шадымлылығы 85%. Жердің магнит қаратыныш. Бүгінге хауа тұрышы тұрында мінәші бар. Сіздің мінен мен Лейзан Шерифуллин ұйдым. Есенімен болығыз.